Түркменстанда Орталық Азия елдерінің басшылары бас қосты. Тарихы мен мәдениеті, дәстүрі мен дүниетанымы ортақ бауырлас елдердің талқыға салып, кеңесетін мәселесі аз емес. Себебі сан түрлі салада тоғысып жатқан мүдделерімізбен ортақ жобалар саны өте көп. Бес мемлекеттің президенттері игі дәстүр қалыптастырып, 2018 жылдан бері жыл сайын кеңесуге кездеседі. Бірінші бас қосу Қазақстан астанасында өткен болатын. Для Казахстана Туркменистан является стратегическим. Түркменстан Қазақстан үшін стратегиялық серіктес. Ұзақ мерзімді ауқымды ортақ жобаларымыздың саны көп. Алдағы кездесулерде де екі жақты қарым-қатынасты нығайту бағытына баса назар аударамыз. Бүгінгі талқылау мен қабылданатын құжаттар мемлекеттеріміздің қарым-қатынасын нығайтуға жаңаша серпін беретініне еш күмәнім жоқ.